Менің көршім әңгіменің байын тамызып айтатын нағыз шежіреш адам. Өмір бойы орман шаруашылығында қорықшы болып жұмыс істеп ауылда тұрды. Тек жасы ұлғайған шағында қалаға пәтерге көшіп келді. Оның ең сүйікті тақырыбы қасқырлар. Көршім бұл түз дағысын орманның ең ақылды әрі текті тұрғын деп санайды. Міне, оның кезекті бір хикаясы. Баяндаушы: Мұрат Ақсақал, бұрынғы қорықшы. Баяғыда бір таныс аңшы маған бөлтірік сыйлады. Оны еркелетіп атын Сүрбас деп қойдым. Сүрленген етті жан сүйіп жейтін, соған үйреніп кетті. Сүрбасым өсіп, нағыз көкжалға айналғанда, ауылдастарым мазасыздана бастады. Түз дағысы бос жүрмесін, жұртты қорқытады, шынжырға байла деген талақ қойды. Мен бұл талапқа біразға дейін көнбей, қарсыласып бақтым. Ақыры ауылдық учаскелік полиция инспекторы келіп: «Ағай, заң солай. Мынаның ұясын жасап, шынжырға байлауыңыз керек» деп мәжбүрледі. Содан не керек, бағындым. Бірақ түнделетіп, жұрт көзінен тасада Сүрбасты шешіп жіберіп, еркін жүгіртіп алатынмын. Сүрбас маған қатты өкпеледі. Шынжырға байлап қойғаным оның намысына тиді ме? Әйтеуір маған суық қарайтын болды. Мен болсам, оған бұл менің емес, көптің қалауы екенін түсіндіре алмай-ақ қойдым. Бір күні түнде Сүрбас шынжырды үзіп, орманға қашып кетті. Содан бері ол қарасын көрсетпеді. Бірақ тағдыр бізді басыма күн туғанда қайта жолықтырды. Бірде орманда аяғын тайып кетіп, терең жыраға құлап, қатты жарақат алдым. Тұра алмай жатқанымда мені Сүрбас тауып алып, ауылдан көмек ертіп келді. Содан кейін Көкжал екеуміз қайта табыстық. Ол мені ормандағы ешкім білмейтін жасырын соқпақтармен бастап жүретін. Кейін Сүрбас өзіне жар тапты. Өте сақ, айбатты ұрғаш қасқыр екен. Мен оны Алан деп атадым. Досыңның аты Сүрбас болса, Аланға қалай өкпелейсің деп, мен де учаскелік полицейдің сөзіне күліп жауап беретінмін. Алан өте мінезді еді. Маған жақындауға жүрексінетін. Мен Сүрбастың алдына сүр етімді қойғанда, ол міндетті түрде бір түйірін аузына тістеп, серігіне апарып беретін. Бірде басымнан сондай бір жағдай өтті. Егер Сүрбас пен Алан болмағанда, бүгін тірі болмас едім. Іс былай болды. Орман ішіндегі таңғұрай көп өсетін бір жерге жидек теруге бардым. Бірақ ол жерде менен басқа аюдың да жүргенін білмеппін. Сөйтіп, қалың бұтаның арасынан маймақпен бетпе-бет келіп қалдым. Орманда аюмен жолықпаған абзал. Егер бетпе-бет келіп қалсан, адамда құтылу мүмкіндігі өте аз. Аю дегенің жүйрік, ағашқа да тез өрмелейді, табанының соққысы да жойқын. Әдетте ол құрбанның басынан тістейді. Сосын, мұндай дәу аңға қарсы тұру мүмкін емес. Орман патшасын көргенде қорыққанымнан тас болып қатып қалдым. Ішімнен: болды, ажалым жеткен жерім осы шығар деп қоштасып үлгердім. Бірақ сол сәтте қайдан шыққаны белгісіз, қалың жыныстың арасынан атып шыққан Сүрбас пен Аланды көрдім. Олар аюдың аяғынан шат беріп, айнала жүгіріп, арыстан шақырды. Аю екі бөрімен алысуды жөн көрмеді ме? Әйтеуір шегініп, орманға қарай қаша жөнелді. Мен таңғалғанымнан есімді жия алмай тұрмын. Өз көзіме өзім сенбеймін. Баяғы үйдегі момақан, ерке Сүрбастың нағыз жыртқышқа айналған көргенде төбе шашым тік тұрды. Желкесінің жүні күдірейіп, ақсиған тістерімен қаһарлы айбатынан адам шошырлық. Қасында Аланда қалмай, тісін көрсетіп ырылдап тұр. Сонымен қос бөрім аюды қуып тастап, маған қайта келді. Менде таңғұрай теретін хал қалмаған, жүрегім кеудемнен шығып кетердей тулап тұр. Сүрбастың басынан сипадым. Қарасам, Аланда бұрынғыдан гөрі жақын келіпті. Мүмкін нәзік жаратылыс қой. Менің сол сәттегі қатты қорыққанымды іштей сезген болар. Аюды неге орман иесі дейді? Өйткені ол орманда ешкіммен қорықпайды. Кек адамнан ғана сескенеді, деп учаскелік полицей маған кейін ақылын айтты. Иә, оның менен қалай қорыққанын өз көзіммен көрдім, деп мырс еттім мен. Көз алдыма аюдың арқа аяғынан тік тұрып, маған қарай лап қойған сәті келді. Сол жолы Сүрбасқа деген ризашылығымда шек болмады. Осымен екінші рет мені ажал аузынан арашалап қалды. Мұндай адалдықтың бағасы өте жоғары. Көкжалдың киесі мен тектілігі деген осы болса керек.